Каналыма қош келдіңіздер, менің сүйікті оқырмандарым. Сіздердің назарларыңызға дастарханға сәндеп қоятын түрімен ғана емес, дәммен де таңғалдыратын тойымды салаттың рецептін ұсынамын. Ең алдымен барлық ингредиенттерді қайнатып аламыз. Толық керекті заттарды астыңғы сипаттамада жазып қоятын боламын. Алдын ала қайнатылған тауықтың етін майдалап кесеміз. Пышақпен немесе қолымызбен үгітіп кесеміз. Картопты жұмыртқаны үккіштің көмегімен үгітеміз. Қайнаған жұмыртқаның ағын және сарысын бөлек үгітеміз. Неге екенін видеоның соңына қарай көре жатарсыздар. Бұл салат қолжетімді заттардан тұрады, сондықтан күнделікті дастарханға жасағанда да сіздер шаршамайсыздар. Сәндік үшін мен дөңгелек ыдыс алдым. Егер сізде арнайы тегістеп ұстап тұратын шеңбер болса, онда тіптіден жақсы. Ең бірінші туралған тауықтың етін саламыз, жақсылап орналастырып шығамыз. Үстіне сәбіз саламыз, жан-жағына жағып, тегістеп, қатты басып шығамыз. Әр ингредиентті салмас бұрын кішкене ғана тұз салып, майонезбен жағып отыруды ұмытпаймыз. Сәбізден кейін жұмыртқаның сарысын жағамыз, тұз, майонез. Жұмыртқаның ағын саламыз, сосын саңырауқұлақты қойып орналастырып шығамыз. Саңырауқұлақтың үстіне майонез жағамыз, тұз себеміз, жағып шығамыз. Сосын тағы жұмыртқаның ағын жағып, орналастырып шығамыз. Жұмыртқаның ағының үстіне картопты орналастырып, ең соңында үгітілген тауықтың етін қойып шығамыз. Салатымыз дайын болып қалды, енді табақшаға орналастыру ғана қалды. Табақшаны алып, оған салатты видеода көріп тұрғандарыңыздай төңкеріп, екі шетінен қысып, ішіне ауа кіргіздім. Сосын үстінен ақырындап ұрғылап, ыдысты ала бастадым. Сосын үстіне өз фантазияларыңызбен сәндеп шықсаңыздар да болады. Менің жағдайымда жаңағы қалған жұмыртқаның ағы мен сарысын орналастырдым. Және шетіне кішкене базилик жапырағын сәндеп шықтым. Дайындалу процесі өте оңай, тез, тек қана бұл жерде сізде махаббатпен дайындасаңыз болды. Маған сеніммен қарап, видеоны соңына дейін көргендеріңіз үшін рахмет. Сіздермен болған Гүлназ.